Kazakistan'dık mamandar Avustralya'nın mal şarvashılığın damıtudağı ozıq ətsterin zerttedi. Avustralya'nın mal şarvashılığın jürgizudegi ozıq ətsterin zerttedi üçün Kazakistan'dık delegatsiya atalgan elge sapar şekti. Onun kuramına agrarlıq biznes, aul şarvashılığı ministerliğinin ökülderi Türkistan, Kusanay, Almaty jäne Jetsu əkimdiklerinin başşılığı girdi. Delegatsiyanı premier-ministerdin orınbasarı Serik Jumanqaren basqardı. Avustralya jahandık eksporttaушы koyu et eksportunun ülesi boyunca birinci orunda, al sihir etinin eksportu boyunca ekinci orunda, onun jüzge juuk önüm jetkizu narıgı var. Bül rette aul şarvashılığında memleketi koldau körsetilmeydi. Kazakstandık mamandar, Avustralyalık fermerler mal şarvashılığı salasında osunda ekonomikalık tabısqa kalay kol jetkizgenin anıktadı. Австралия бүкіл әлемді өзінің бренді мен етті бағыттағы малдармен жаулап алған десек болады. Көптеген араб елдері болсын, Қытай еліне болсын, қайда алыста тұрса да сол нарықтарға етімен кіргізіп отыр. Біз енді үлкен мүмкіндік бар Қазақстанда етті бағыттағы малды көбейтуге, оны қарауға. Әрине ол үшін малдың тілін білу керек. Біз сол малдың тілін білетін мамандармен сөйлесіп, қалай оларға қарау керек. Мына зардап шектермейтін, оларды ұрып соқпай, әдемілеп бордақылап, одан кейін ет комбинаттарын өткізетін. Әлемге ет сату үшін бүкіл әлемнің стандарттары бар, талаптары бар. Сол талаптарына сәйкестендіріп біз соғымыз керек. Соны үйренуге кетіп біз өшірген. Бірінші кездесу оңтүстік Австралиялық мал шаруашылығы ірі салалық ұйыммен өтті. Соңғысы оңтүстік Австралияның 3500-ден астам сиыр және қой етін өндіруші, сондай-ақ 6000 қызыл ет пен жүн өндірушінің мүдделерін қорғайды. Ұйым ет және жүн өнеркәсібінің тұрақтылығы мен өнімділігін арттыру мақсатында жұмыс істейді. Өндірушілердің мүдделерін қорғайды. Оларды оқытумен айналысады, арнайы қорды басқарады. Қауымдастық өкілдері ұлттық және өңірлік деңгейдегі фермерлерді қолдау шаралары мен міндеттелген алымдар, жұмыс істеу әдістері туралы айтып берді. Био қауіпсіздік пен мал бақылау бірінші орында мәселе. Австралия 12 назад Осыдан 12 жыл бұрын Австралия елімен байланыс орнатып тәжірибе алмасқан біз, бүгінгі таңда біздің мал азық дайындау алаңымыз Қазақстанда ірі орталыққа айналды. Бұл елден аларымыз көп, әсіресе ірі қара етін экспорттаудан бұл ел алдыңғы қатарда. Біздің елде де осы саланы дамытуға мол мүмкіндіктер бар. Қазақстандық мамандар ауыл шаруашылығын жүргізудің озық әдістерімен таныстыру халықаралық оқу орталығында Әделияда университетінің корпусында жалғасын тапты. Университет құрғақ климат ауыл шаруашылығын жүргізуге мамандандырылған. Оңтүстік Австралиядағы жануарлар мен ветеринарияны зерттеудің негізгі орталығы 1,6 мың гектар аумақты алып жатыр. Онда студенттерге бірден практикалық тәжірибе алуға мүмкіндік беретін арнайы ферма бар. Кенжехан Дүйсенбі, Диана Әлиқызы, жаңалықтар.